Сонымен бірге мына жолдауда мына зиялы қауымға соған бағытталған үлкен сөз айтылды. Былайша айтқанда атал сөз деп айтуға болады. Ел өзінің зиялы қауымының қандай мына бағыт-бағдарда енді қалай болады деген кезде ел көбіне зиялы адамдарға қарайды. Олардың іс-әрекеті қалай, ойы қалай, бой түзейді. Иә, соған қарап бой түзейді. Бұл өзі қазақтың байырдан келе жатқан біздің табиғатымыз десек те болады. Жалпы зиялы қауым қазір қандай болу керек? Зиялы қауым оның сөзі өтімді болу керек. Сөзі өтімді болу үшін оның өзі өтімді болу керек. Яғни біз қазір балалар әдебиетіне байланысты мен мәселелерді көтерген. Қазір енді осы балалар әдебиетін қолдау жылы деп биыл жүріп жатыр. Мысалға біз не бере алдық балаларымызға? Үлкен сұрақ. Ол мультфильмде, ол кинода, ол кітапта, ол өлеңде, прозада балаларға арналған дүниелердің барлығы. Қазіргі мына смартфон дейміз ғой, енді телефон арқылы құрылғыларында балалар ойнайтын қазақтың ойындары бар ма? Өкінішке орай бәріміз бала тәрбиелеп отырмыз. Олар неге біз басқа тілге тезірек бейім болып кетіп жатыр біздің жас ұрпақ деген сұрақты егер қоятын болсақ, біз оларды қызықтыратын, ынтықтыратын, өздерінің қажеттіліктерін табатын нәрселерді ұсына алмай отырғандығымыз шығар. Сондықтан да президент осы мәселелерге бір терең мән берген сияқты осы жолы. Соған бағыттап айтып, енді зиялы қауым ойлы адам, ойлы қауым. Ойлы қауым өзі қамшы салдырмай ақ түсінетін болар деген бір астар жатқандай болып көрінді. Сондықтан да бұл біздің ұлттық намысымызға, ұлттық қайрат жігерімізге тікелей тірелетін нәрсе ғой деп ойлаймын.